Сәлем достар, қайырлы күн. Бүгін артылып қалған наннан осындай сухариге жасап үйренетін боламыз. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Дүкеннің чипсиін, керешкин балдарыңыз ұмытатын болады. Қыздар, мұндай сухарикиді артылып қалған наннан да, немесе батоннан, қара наннан да жасауға болады. Видеодағыдай нандарды кубиктеп турап аламыз. Мен үнемі балдарға артылған наннан осындай сухарики жасап беремін. Туралған нанның барлығын салафан мешокқа, яғни пакетке саламыз. Бізге енді сарымсақ қажет, немесе осындай дайын ұнтағында пайдалануға болады. 2 ас қасық сұйық май және шымшым тұз қажет болады. Мен сарымсақтың өзім пайдаландым. Осылай езгіштен өткізіп қостым. Неше түрлі дәміне қарай дәмдеуіштерде пайдалануға болады. Өз қалауларыңыз бойынша үстіне сұйық майымызды құямыз. Шымшым тұз салып, жақсылап барлығын араластырамыз. Яғни біз қосқан сарымсақ, тұз, сұйық май барлығы жақсылап араласу қажет. Енді осыны қалбымызға саламыз. Қызып тұрған 780 градуста 10-15 минутта қызарғанша пісіріп аламыз. Достар, міне видеодағыдай қызарғанша пісіріп аламыз. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Дәмі қытырлап, күтірлеп, ауздарыңыздан кетпейтін болады. Егер де рецептім ұнаса, лүпіл басып, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар.